Бүгін көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері, білікті ұстаз, публицист, ғалым Сұлтанбек Қожановтың туған күні. Түркістан облысындағы аядай ғана Ақсүмбе ауылынан шыққан өр тұлға өлілгенше елдік мұрат үшін күресіп өтті. Жас сайынан қоғамдық саяси жұмысқа белсене араласып, ашаршылық кезінде халықты аман алып қалуға атсалысты. Қазаққа қазақ деген атты қайтаруға, бұрынғы Ақ мешітті Қызылорда деп атап, елдің астанасы айналдыруға аянбай тер төкті. Ол шоқтығы биік саяси тұлға ғана емес, халықты оқу білімге баулыған ұстаз. Ташкенттегі халық ағарту институтын ашуға үлес қосты. Мұғалім кадрлар құрамын көбейтуге тікелей басшылық етті. Мектеп оқушыларына арналған есептану құралы оқулығын жазды. Қазақ елінің тұтастығы жолында шыбын жанын құрбандыққа қиған арда азаматтың есімін ұлықтау жас ұрпақ үшін парыз. Бүгінде өңір-өңірде ғалымның мұрасын дәріптейтін іс-шаралар өткізіліп жүр. Алматы, Шымкент қалаларында көшелерге есімі беріліп, Түркістанда ескерткіші қойылған.